Енді мұсылман өзінің баласын алғашқы тілі шығып келе жатқаннан баулуы керек. Біздің қазір оны үйрететін аталарымыз, әжелеріміз қалмады. Бұрын аталарымыз үйрететін. Сен кімсің дейді? Мен әлхамдулилла мұсылманмыз дейміз. Онда сенің мұсылмандығыңа менің күмәнім бар дейтін ол кісі. Ал менің дәлелім бар дейтін біз. Ал дәлелің қандай десе, Әшхәду әллә иләһа илләлла ва әшхәду әнна Мухаммадур Расулулла дейміз. Қашаннан бері мұсылмансың дейді? Әл Мисақтан бері мұсылманбыз деп. Яғни осындай нәрселерді, 40 парызды, 7 иманды жаттататын аталарымыз. Әлбетте бала тіл алғашқы шығып келе жатқаннан бұл нәрселерді жаттату үлкен жақсы нәрсе. Көп ағаларымыз, ел ағалары бір жерге батайға барған кезінде молда болмай қалады кейбір ауылдарда. Сол жерлерде әжептеуір ақсақал ғой, ел ағасы ғой, ал енді бәте қайыр жіберіңіз десе, Құран білмейді. Құранды біреу оқып беріп, қолын жайып отса, оған дұрыс бәте айта алмайды. Отырып алып, не деймін енді, деп шығады, тост айтқысы кеп отырады, екі қолын жайып. Ол жерде қаралы бір жағдай болып тұр, сол жердің адамның есімін айтып, жайын жәннаттан етсін деп бір нық-нық анық сөйлеуді де білмейді. Неге? Өйткені мына кішкентай бала кезінен баулымаған ол кісіні. Бізде баяғыдан айтады, әжелеріміз еркек тұрған кезінде әйел бәте бермейді деп, бір кейбір өлкелерде сондай да бар екен, үлкен әжелеріміз мен бата бере салам дейді екен, аумин дейді. Еркек тұрғанда әйел бата бермейді. Кішкентай балаларға да соны жаттататыны содан. Ал енді араб тілін үйрету мәселесінде бала, мен өзімнің зерттегенім бойынша, бала 3 жаста егер өте өткір болса, болмаса 4 жастан бастап араб алфавитін жаттауға қабілетті, 28 әріптен тұрады. 4 жасынан үйренсе, 6 жасында Құранды толық жаттайтындай дәрежесі бар екен. Құран жаттау арқылы ол баланың зейіні ашылады. Және өте анау фотографический память деген нәрсе бар. Соны дамытуға Құран өте қатты әсер етеді. Мектебінде ол бала ең төмен оқығанда 5 пен оқиды. Ең төмен оқығанда. Енді басқа баға қоям десе, мұғалім өзі білер. Сол үшін ондай нәрселерді жаттату, Құран сөздерін ол баланы тек қана алға қарай дамытады.